17-18 өмірлер Ноғай халықтың тарихында әңді аяусыз әм қаты шақлар. Таққа таласып, бірі-біріне қауғаман шапқынлық етіп тұрған Ноғай мұрзалар Ноғай халықтың бақтысын оңайсыз яғына бұрдылар. Әне сол елларда Ноғай халықтың саны аяусыз кемейіп басылады. 18-ші өмірдің 80-ші елларында 700 мың Ноғай Түркия көшті. 19-ші өмірдің 60-ші елларында да Керу Кавказдың халқылары, а олардың арасында ноғайлар да баяғы Түркия көшіп кетуі біздің мүлетлерге икон йойым. Тек Кавмимбот районнан 86 ноғай ауылар, а әлігі Қарашай Шеркеш республикасының 40 мың ноғай көштілер. Сөйтіп, бір заманларда балленші миллионлы ноғай халқ аз санылардың күплеріне кірділер. Ноғай жамбайлық ауылы 70 ауылы. Олар көлдің шетінде екендері, көлдің кенарында. Үйерде тұрады екендер. Тауар, мал, бестейді екендер. Коммунистік ижат болған заманда, бұндардың қолларынан малларын деп алғандар. Яққандар, суларын құртқандар. Тауар, мал, қырдан харам өліп қолған бүтін жүндері құйылып. Кетті йыллар төмен аққан ақ қобандай яқтарлып, ана әділдей молпайып, ярық яйықта яйылып, таулар, таслар, кең шөлдер, дөңгіл-дөңгіл көк көлдер, дөрт жағасы қиюлы, дерия деңіз әлем майтақ ноғайлы, алтын орда елмедің жоқ болдың, сом жүректі батыр едің арт болдың, арғымақты сайлап мінген, әруілерді сермеп алған, Елік майды мол еген, қымыз балды сімірген, егітлерін өрдігін, ерауларын сыйлаған, хан билерін сайлап білген халқ едік. Енді бұғын азайдық, қылларымызға қар болдық. Ялынлық бан бұзықты, сүнгін юрттан аңладық. Кемшілік пен зорлыққа қарт болғанда тең болдық. Енді бізді қорламаға шалысқанлар аз шықпас. Ершен кірген ордаға түз хабарды еш айтпас. Бірерлері кедемдер, бірерлері бебендер. Өзгелері яңға туған, асылынан адасқан. Етім өскен балаға шыбжи соған салғандай ағу беріп құстырар. Әдет елді мұттырар, бұзғын салып араға халқымызды илатар. Эх, ноғайым, ноғайым, яным сүйген азиз халқым. Терен тамыр эменсін, нух айылдан келесін, сау дүнияға ұрлық таслап, көм мүлетке дем тамлап, яңы юртлар пайлайсын, арт болсаңда яшайсын. Неге десе ниетің, көз ястанда тазады, неге десе жүрегің, беркут деген қара құстың қойнында шахид болып ұшады.